открываю, что случилось. Есікті қақты. Не болды екен деп есікті ашсам, өрт дейді. Келімбеком Әбілхайырым өбізу. Әріптесім Әбілхайыр екеуміз кіре берістегі есікті жұлып алдық. Шыншы қабатқа көтерілдік. Мы самостоятельно. Өзіміз өшіре бастадық. Вызов поступил там. Қоңырау түсті. Көршісі жанжал шығарып есікті бұзғалы тұр. Әйелдің аш шайқа естілді. Кричала, помогите. Это наша. Адамдарға көмектесу біздің міндетіміз. Находились в этом опорном пункте, работали, занимались материалами. Біз осы пункте жұмыста отырған едік. Күндізгі 11-ге қарай біреу есікті қақты. Ашсам осы үшінші үйдің тұрғыны. Не болды деп сұрасам, өрт өніп жатыр дейді. Сыртқа шығып қарасам, үшінші қабаттан қара түтін будақтап тұр. Открываю, что случилось? Пожар. Смотрю, там дым идет. Черный дым с третьего этажа. Әріптесім Әбілхайыр екеуміз бірден жүгіріп шықтық. Кіреберістегі есікті жұлып алып, үшінші қабатқа көтерілдік. Түпкі бөлмеден көмекке шақырған әйелдің аш шайқай естілді. Үрейден не істерін білмей есі шығып кеткен. Қара түтіннен демалу қиын болғандықтан ол дәлізден шыға алмай отыр екен. Ал өрт ас бөлмесінде болды. Әйелді далаға қауіпсіз жерге алып шықтық. Қайтадан пәтерге кіріп, ешкімнің жоқ екеніне көз жеткіздік. Содан соң үйдің барлық тұрғындарын эвакуация жасадық. Убедились, что там никого нет, и эвакуировали весь дом. Бабушку осмотрели, но она отказалась. Әжей ауруханаға жатудан бас тартты, балалары келді. Дәрі ішкен соң жағдайы жақсарды. Мы самостоятельно начали тушить пожар. Өртті өзіміз өшіре бастадық. Осы үйдің тұрғындары су тасып көмектесті. Содан соң өрт сөндірушілер келді. Искали воду и приехала пожарная. Мы надышались угарным газом. Түтінді көп жүріп қойсақ керек. Сыртқа шыққан соң жедел жәрдем бізді ауруханаға алып кетті. Бұл жайында ешкімге айтқымыз келген жоқ. Өйткені адамдарға көмектесу біздің жұмысымыз және міндетіміз. С утра на работе, с 8 утра уже. До 11 часов работаем. Профилактика. Жұмысқа таңғы 8-де келіп, түнгі 11-ге дейін жүреміз. Негізгі міндет қылмыстың алдын алу. Азаматтардың арыз шағымдарын қарап, заң бұзушылықты анықтаймыз. Учетом. Район такой спокойно. Да, есть моменты бывают. Где-то нарушает там ночью. Түнде әртүрлі қылмыстар болады. Оларды ізін суытпай ашуға тырысамыз. Шабуыл жасалды деп хабар алдық. Көршісі жанжал шығарып есікті бұзып кіргелі тұр екен. Шұғыл жеттік. Барсам ішіп алған адам маған жапа тармағай бас салды. Боранды көмекке шақыруға тура келді. Выпивший человек в состоянии аффекта или может белой горячки напал на меня без каких-либо предупреждений. И все, там пошло уже помощь просил Бурана. Обычно я ему не звоню до 11 часов ночи, потому что он всегда на работе, он не может ответить. Әдетте түнгі 11-ге таман бір қоңырау шалып қоямын, өйткен ылғы жұмыста болады. Қол тие бермейді. Егер 11-ден кейін үйге келмесе, уайымдай бастаймын. Қоңырауыма жауап бермесе, тіпті мазам қашады. Жүрегім қағып, әр нәрсе ойынан келе бастайды. Колотиться, начинаешь придумывать всякие, фантазировать всякие вещи, надумываешь. Первое желание приехать домой. Үйге келіп, қыздарыммен, жұбайыммен қауышу бір ғанибет, бір рахаттанып қалам. Өз үйім өлең төсегім деп бекер айтпаса керек. Спокойно, как дома. У нас две дочки,
старшая будет скоро 4. Екі қызым бар, тұңғышымыз жақында 4-ке толады. Кішісіне енді ғана 3 ай болды. Кенже қыз еш нәрсе түсінбейді, ал үлкеніміз әкесін жақсы көреді. Әкесі де қызын жақсы көреді. Екеуінің махаббаты ерекше. У них особая связь. Вот если папу она не видит день или там не услышит его голос, она... Егер әкесін көрмесе, іздейді, сағынады. Маған қоңырау шалдыртады. Анашым, әкеме хабарлашы, неге келмей жатыр, неге әлі жұмыста деп сұрақтарды жаудырады. Жұмыс көп болған соң, үйде аз болады. Уже вопросы. Это из-за того, что вот иногда нам его не хватает. Он один из самых, как бы, преданных друзей, с которыми я очень тесно общаюсь. Менің шын достарым аз. Дархан досты қадал жан. Қандай қиын жағдай болмасын, көмек қолын тоза біледі. Ішкі істер органдарында осындай маманның жұмыс істейтініне қуаныштымын. Любой момент, любой сложной ситуации. Я очень рад, что в рядах силовых структур присутствуют такие кадры. У нас пришел молодым. Он, по-моему, в должности лейтенанта пришел к нам на работу. Бізге кіші лейтенант кезінде келді, елгезек адам. Көмек сұрасаң, уақыт тауып, міндетті түрде жәрдемдеседі. Балама байланысты ылғи хабарласып тұрамын. Уақыт тауып, онымен әңгімелесіп тұрады. Біздің ауданның тұрғындарының досы десек, артық айтқандық емес. Время выберет и поработает с ним, и беседы проведет. Он почти друг наших всех жителей района. Бұл әкімшілік аумақта 10 жыл жұмыс істедім. Мені бұл жердегілердің барлығы таниды. Мен де бәрін білем. Меня наградили за спасенную человеческую жизнь. Әжені өрттен аман-есен алып шыққаным үшін ерлігі үшін медалімен марапатталдым. Бір шетінен еңбегіңнің еленгені жақсы, ал екінші жағынан адамдарға көмектесу, оқыс жағдайға тап болса құтқару біздің міндетіміз. Алдағы уақытта жұмысымызды бұдан да сапалы істеуге тырысамыз. Стараемся дальше работать лучше, еще качественнее. Работа его поменяла, да, изменила вообще. Приступив, наверное, на службу, он стал более ответственным, более зрелым. Обычно же говорят... Жұмысы оны өзгертті, бұрын жас болған шығар, ал осы қызметке тұрғалы есейді. Әр іске үлкен жауапкершілікпен қарайды. Өмірде арқа сүйер азаматым. Қыздарымыздың тәрбиесіне ерекше көңіл бөледі. Үй шаруасына да қолғап сетеді. Оберегает, он мне помогает с нашими дочерьми. Он как любой муж, он может вынести мусор, принести там хлеб, купить, может и посуду помыть. Дархан вообще очень заботливый человек сам по себе. Дархан өте ақ көңіл жан, адамдармен тез тіл табысады. Біреу көмек сұраса, қолындағы соңғы нанын бөліп беруге дайын. Он отдаст все свое последнее тому человеку, кто попросит его о помощи. Качество полицейского должен быть. Полиция қызметкері оқыпты, таза және сауатты болуы тиіс. Дене шынықтыруға да ерекше көңіл бөлу қажет. С 9 класса начал бегать. 9-шы сыныптан бастап жүгіре бастадым. Университет пен әскерде болсын пайдасы тиді. Өзіңді үнемі жақсы сезініп жүресің. Кейін ішкі істер органдарына қызметке тұрдым. Бұл жерде де дене шынықтыруға жақсы көңіл бөлу қажет. Здесь основная часть себя держать в форме. Мама хотела, чтобы я стал врачом, а папа полицейским. Анам дәрігер болғанымды қалады, бірақ әкеммен ақылдасы келе полиция қызметкері болдым. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық болса деп армандайым. Спокойно было в Казахстане, порядок, чтоб все жили счастливо. Да я даже не знаю, у нас ни убийств, ни драк. Біздің ауданымыз тыныш, ауыр қылмыстар жоқтың қасы. Осының барлығы полиция жұмысының арқасында деп білемін. Потому что работает наша полиция.